Бүгіннен бастап қала ішілік қоғамдық көліктерде жол жүру құны ересектер үшін 90 теңге, оқушылар үшін 40 теңге болып бекітілді. Жол жүру құнының қымбаттауына жанар жағармай мен көгілдір отынның және көлік құралдарының қосымша бөлшектері бағасының көтерілуі басты себеп болып отыр. Бұл туралы Қызылорда автобус паркі жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің басшысы Әнуар Нақып ресми түрде мәлімдеді. Жолақы тарифін көтеру мәселесі осыған дейін депутаттардың талқысына түскен болатын. Жолаушылар тасымалын реттеуде кететін шығындарды жан-жақты зерделеп, зерттеген арнайы комиссия қорытындысынан соң халық қалаулары ұсынысты бекітті. Автобус паркінің директоры жолақы құнының көтерілуі қоғамдық көліктер сапасының жақсаруына әсер етеді деп отыр. Талап пен тәртіпке бағынбаған қоғамдық көлік жүргізушілері жолаушы тасымалымен айналысудан бір жола шеттетілмек. Жалпы қазіргі таңда шаһардағы жолаушы тасымалын 800-ден астам қоғамдық көлік жүзеге асырады. Оның 112-сі Қызылорда автобус паркіне қарасты үлкен сыйымдылықтағы автобустар болса, қалғаны жеке кәсіпкерлердің еншісіндегі көліктер. Қызылорда автобус паркі тарапынан мынау теңгенің құлдырауына байланысты, теңгенің қазіргі заманда тұрақсыздығына байланысты және жанар жағармайдың қымбаттауына, сосын мынау қосалық бөлшектердің қымбаттауына байланысты біз қалалық акиматқа ұсыныс бергенбіз мына тарифті көтеру жөнінен. Қалалық мәслихатта қарап оң шешімін тауып, Қызылорда қаласының әкімінің 13 шілдедегі қаулысымен жолаушыларды қала ішінде тасымалдау ересектерге 90 теңге және оқушыларға 40 теңге болып белгіледі.